Сәлем достар, сіздер қазақ кино арнасындасыз. Бүгін мен сіздерге үй жануарлары деп аталатын қазақты фильмді назарларыңызға ұсынатын боламын. Фильм таңертең ерте Сет өміріндегі тағы бір жалықтыратын күнін бастау үшін оянады. Оның достары да, отбасы да жоқ. Жалғыз серігі ол жұмыс істейтін жануарларды қорғау орталығындағы иттер ғана. Барлық иттердің тамақтанғанына көз жеткізген соң, Сет Лекси есімді иттің торына кіріп, аздап мейірім сезіну үшін оны құшақтайды. Бір кеште жұмыстан кейін автобуспен үйіне қайтып бара жатқанда, Сет кенеттен Холлиді көреді. Ол оған амандасуға жақындайды, бірақ қыз оны танымай қалады. Сет екеуінің бір мектепте оқығанын түсіндіреді, бірақ ешқашан араласпағандарын айтады. Сет Холлиден бір сынып жоғары болған, және оны мектепте танымал болғандықтан есінде сақтап қалған. Ол Холлидің дәптерге бірдеңе жазып отырғанын байқап, оны жазушы деп атайды. Алайда Холли жазушы емес, даяшы болып істейтінін, ал жазу оның жай ғана хоббиі екенін түсіндіреді. Сет орынсыз қалжың айтып, әңгіме біртүрлі болып қалады. Көп ұзамай Холли автобустан түсіп қалады, ал Сет оған кездесуге шақырмақ болады. Бірақ қыз оны естімей кетеді. Сол түні Сет әлеуметтік желіден Холлиді іздеп тауып, оның ит ұстағанына көріп қатты қуанады. Келесі күні ол әріптесі Нейттен қызбен қалай сөйлесуге болатыны туралы кеңес сұрайды. Нейт оған сенімді болу және күлдіре білу керектігін айтады. Осыдан кейін Сет қатты қайғырады. Себебі Лекси есімді итті ұйықтатып өлтіру керек екенін біледі. Ол Лексиді тордан шығарып, үстелге жатқызады да, оны жұбатуға тырысып, жылы сөздер айтады. Дәрігер оған итті асырап алуға болатынын айтқанда, Сет өзінің үйінде жануар ұстауға рұқсат жоқ екенін, және басқа жерге көшуге ақшасы жетпейтінін түсіндіреді. Инъекциядан кейін Лекси өледі, ал Сет оның денесін крематорийға апаруға мәжбүр болады. Кейін Лексидің аты жазылған қағазды тордан алып тастап жатқанда, Сет тыйым салынған аймақтан бір түрлі дыбыс естиді. Ол есікті ашып қарайды, бірақ ерекше ештеңе таппайды. Жұмыстан кейін Сет әлеуметтік желіде Холлиді аңдуын жалғастырып, оның өмірі туралы үйренгендерінің бәрін жазып жүреді. Әр суретке мұқият қарап, ақыры оның қай жерде жұмыс істейтінін анықтайды. Келесі күні ол Холли істейтін дәмханаға барады, бірақ қыз оны тағы да тани алмайды. Сет оның шашын мақтап көргенімен, Холли салқынғанды болып, жай ғана тапсырысына келеді. Біраз уақыттан соң Сет оны кездесуге шақырмақ болады, бірақ Холли оның ұсынысын қабылдамай, жігітім бар дейді. Сонда Сет, сенің жігітің жоқ деп жауап береді. Бұл Холлиді шошытады. Қыз есеп-шотты үстелге тастап кетіп қалады. Сол түнді үйіне бара жатқанда, Холли біреу соңынан еріп келе жатқандай сезінеді. Шынында да, Сет оның үйінің сыртында бұталардың арасынан қарап отырады. Холли бөлмелесі Клэрге біреу сыртта жүргенін айтады, бірақ Клэр оның тек ойдан шығарғанын ойлайды. Осы сәтте Холлиге бұрынғы жігіті Эрик қоңырау шалады. Ол мас күйде. Холли телефонды қоя салған соң, Клэр оған Эрикті кешіріп, қайта қосылуға кеңес береді. Себебі жалғыз болу қиын дейді. Бірақ Холли келіспей, жай ғана ішімдік ішеді. Келесі күні жұмысқа келгенде, дәмхананың үстелінде үлкен гүл шоғымен «Менікі бол» деп жазылған ашық хат табады. Кешке Холли Эриктің барында оған барып, гүлдерді жібермеуін өтінеді. Бірақ Эрик ол гүлдерді жібермегенін айтады. Ол Холлиді қайта қосылуға үгіттейді. Алайда қыз оған опасыздық жасағанын есіне салады. Сол сәтте барға Сет те кіріп, оларды алыстан бақылайды. Холли сыртқа шығып темекі тартып, дәптеріне бірдеңе жаза бастағанда, Сет артынан еріп шығып сөйлескісі келеді. Холли оны тағы да танымайды, және кетіп бара жатқанын айтады. Сонда Сет гүлдерді өзі жібергенін айтып, Холли ақыры оны есіне түсіреді де, соңғы уақытта оны аңдып жүргенін байқайды. Сет өзін ақтап, мен псих емес, тек сөйлесім келеді деп жалбарынады. Мектептен кейін оны ұмыта алмағанын айтады. Холли кетпек болғанда, Сет жолын бөгейді. Қыз қорқып кетеді. Ол оны итеріп тастап, барға қайта кіріп үлгереді. Ал Эрик оның артынан Сетті көріп қояды. Холли Эрикке Сеттің өзін ұстауға тырысқанын айтқанда, Эрик ашуланып, бардың үстінен секіріп түсіп, Сетті ұрып жібереді. Сет жерде қансырап жатса да күле береді. Эрик оны тепкілеп тастайды, ал Холли оны тоқтатуға тырысады. Эрик Сетті бардан қуып шығып, енді қайтып келме деп ескертеді. Жерде аунап жатып, Сет Холлидің дәптерін түсіріп алғанын байқайды. Үйіне келген соң жарасын таңып, дәптерді ашады. Бұл Холлидің күнделігі екен. Онда ол өз сезімдері мен ойларын жазған. Сет түні бойы ұйықтамай дәптерді оқып шығып, оның ішкі күйзелісін өзінікімен байланыстырып сезінеді. Келесі күні жұмыста Сет тыйым салынған аймаққа кіріп, еденнен бір люкті байқайды. Ол төмен түсіп, электр желісіне әлі қосулы тұрған ескі бөлмені табады. Бұл оған бір ой салады.
Келесі бірнеше күн бойы Сет өз жоспарын жүзеге асыру үшін аянбай жұмыс істейді. Ол интернеттен керек жарақтар сатып алып, бейне нұсқаулық арқылы тастанды бөлмеде тор құрастырады. Сонымен қатар, ол Холлидің күнделігін оқуды жалғастырып, панажайдың медпунктінен ұйықтататын дәрі ұрлайды. Үйінде Сет сол дәріні өзіне сынап көреді. Дәріні қабылдаған сәтте бірден ұйықтап кетеді, және ешқандай жанама әсер болмайды. Бірнеше күннен кейін кешкі уақытта Холли үйіне қайтып бара жатып, біреу соңынан аңдып келе жатқандай сезінеді. Ол тоқтап, айналасына қарайды. Бірақ Сет әлдеқашан тығылып үлгерген еді. Холли жүрісін жалғастырады, бірақ тағы да біреудің ізі бар екенін сезіп, бұрыла салып, бұрыштағы адамға бұрыш спрейін шашып жібереді. Бірақ ол Сет емес, кездейсоқ қаңғыбас болып шығады. Қыз қорқып қашып кетеді, ал Сет алыстан қарап тұрады. Кейін ол түн ортасында айқайлап жүрген әлгі қаңғыбастың артынан ілеседі. Бірнеше минуттан соң Сет қабырғадан асып өтіп, Холлидің пәтеріне терезе арқылы кіреді. Сол сәтте Холли дәрісін ішіп жатқан, бірақ бірдеңенің сықырлағанын естіп, қонақ бөлмеге шығады. Ол тек ашық тұрған терезені көреді де, оны жауып тастайды. Бірақ төсегіне жатқаны сол еді. Сет үстінен секіріп түсіп, оған ұйықтататын дәріні егеді. Холли бірнеше секунд арпалысқаннан кейін есінен танып қалады. Сет оны қорапқа салып, панажайға тасып әкеледі. Нейт оны көріп, не болып жатқанын сұрайды. Сет бастығы түн ортасында жеткізілім қабылдауын өтінгенін айтып, өтірік сылтау табады. Нейт сеніп, тек журналға қол қойдырады. Осы кезде қораптың ішіндегі Холли есін жия бастап, әлсіз дыбыс шығарады. Сет жөтеліп, сол дыбысты жасырады. Холли тағы да дыбыс шығарады. Бұл жолы Нейт естиді, бірақ оны кондиционердің дауысы деп ойлайды. Сет кетіп қалады. Ал Холли қараңғыда есін толық жиып, өзін тордың ішінде табады. Ол шығалмай жанталасып, тырнағын жұлып алады. Ол тордың темірлерін ұстап, айқайлап көмек сұрайды. Бірақ оны тек иттер ғана естиді. Олар үріп мазасызданады. Ал Нейт мұны жай әдеттегі иттердің дауысы деп мән бермейді. Таңертең Сет оған түбек әкеліп, жайбарақат сөйлесуге тырысады. Бірақ Холли оны балағаттап тастайды. Сет сабырлы күйде, сен бүгін тамақтан бас тарттың, ертең көрерміз дейді де, оның айқайына мән бермей кетіп қалады. Холли жалғыз қалғанда, темір тордың құлпын шынжырмен ысқылап, әлсірей бастайды. Келесі күні Сет оған су мен аздап тамақ әкеледі. Холли тізесіне жабысып кетпеуін өтінеді. Бірақ Сет біздің қарым-қатынасымыздың шекарасын орнату керек дейді де, ертең тағы көрісеміз деп кетіп қалады. Сол түні Холли елестен Клэрді көреді. Клэр оған Сеттің не істейтінін айтып қорқытады. Ашуланған Холли жап аузыңды деп айғайлайды. Біраздан соң ол түбекке баруға мәжбүр болады. Бірақ дәл сол сәтте қазына егеуқұйрық келіп қалады. Қыз шошып кетіп, егеуқұйрықты теуіп өлтіреді. Келесі күні Сет бөлмені қаннан тазалайды. Сол кезде Холли, сен мені зорлайсың ба деп сұрайды. Сет жоқ дейді. Ал мені өлтіресің бе дегенде, ол үміттенемін, жоқ деп жауап береді. Бұл сөз Холлиді одан сайын қорқытады. Сет түсіндіреді. Егер ол оны құтқара алмаса, басқа амалы жоқ дейді. Холли мұны діни культ сияқты деп ойлайды. Бірақ Сет өз мүддесі үшін емес, оның жаны үшін жасап жатқанын айтады. Сен ерекше адамсың. Мен сені кездестірмей тұрып, жалғыз едім. Сен мені шын түсінеді деп ойладым дейді ол. Бірақ кейін ол Холлидің өзін әлемге жалған бейнеде көрсететінін түсінген. Нағыз Холли қайда? Мен оны құтқара алам ба, соны білгім келеді. Егер жоқ болса, сен бұл бөлмеден ешқашан шықпайсың дейді Сет. Холли оны тағы балағаттайды. Ал Сет кетіп қалады. Шығып бара жатқанда оны Нейт ұстап алып, бұл аймаққа кіруге болмайды деп ескертеді. Ол Сетті тазалық жұмыстарын істеуге жібереді. Бірақ өзі есікті тексермек болғанда, есік құлыптаулы болады. Сол түні елестегі Клэр, енді не істейсің деп сұрайды. Холли күтемін деп жауап береді. Келесі күні Сет Холлиге оның күнделігін алып келгенін көрсетеді. Ол, саған аяушылықпен қараймын. Сен махаббат туралы өте мұңды жазасың дейді. Ал Холли оған, қорқынышты аңдып жүрген адам махаббатты түсіне алмайды деп жауап береді. Сонда Сет Клэр жайлы сұрай бастайды. Себебі ол келгенде Холлидің өзімен және Клэрмен сөйлескенін естіген. Клэр осы бөлмеде ме дейді ол. Холли жоқ дейді. Бірақ Клэрді Сеттің артында көріп тұр. Холли Клэрдің шын мәнінде жоқ екенін біледі. Бірақ Сет бұған басқаша қарайды. Ол тек осы бөлмедегі елес емес екенін меңзейді. Шынын мәнінде Холли бұрыннан ақ үйінде де Клэрдің елесін көріп жүрген. Сет күнделіктегі жазбаларды оқи отырып, шындық ашыла бастайды. Клэр расында болған, ол Холлимен бірге тұрған. Сол кезде Холли Эрикке тұрмысқа шығуға дайындалып жүрген еді. Ақыры шындық ашылады. Бір кезде Клэр Эрикпен опасыздық жасаған екен. Мұны Холли оның электронды хаттарын көріп біліп қояды. Бір күні көлікпен келе жатып,
Холли Клэрді бетпе-бет әшекерелейді. Клэр кешірім сұрап, бұл ештеңе білдірмейді дейді. Бірақ ашуға булыққан Холли есін жоғалтып, көлікті жынды адамдай айдап, Клэрдің сатқындығын айтып айқайлайды. Біраз көліктерден жалтарып өтеді, бірақ ақыры басқаруды жоғалтып, көлік соғылады. Екеуі де қан жоса болып оянады. Холли ішінен әйнек сынығын көреді. Клэр сөйлей бастағанда, Холли сол әйнекті жұлып алып, оны Клэрдің көзіне сұғып өлтіреді. Кейін полиция Клэрдің өлімін жол апатынан болды деп есептейді. Ал қазіргі уақытта Холли өзін жасушы деп таныстырады. Сет болса, шындықты білу үшін полицияға бармай тұрып, бәріне көз жеткізгісі келгенін айтады. Ол бірнеше күн бойы Холлиді аңдып, Клэрдің өлімінен кейін қыз көшеде кездейсоқ адамдарды қатыгездікпен өлтіріп жүргенін анықтаған. Қаңғы басты өртеп өлтіргенде Холли екен. Сеттің ойынша, Холли күнделікті жазу арқылы өзін ұстатып, Клэрдің өлімі үшін жазаланғысы келеді. Бірақ Сет оны жазалау үшін емес, құтқару үшін осындай екенін айтады. Холли келісіп, өзін құтқарғанын қалайтынын айтады. Бірақ сол сәтте елестегі Клэр қол шапалақтап, жақсы ойнадың дегендей күледі. Ал Холли ішінен күліп, Сетті алдау үшін ғана бұлай айтқанын мойындайды. Келесі келгенінде Сет оған сумен жуынуға арналған мата келеді. Бірақ көзі Холлидің терісінен айырылмайды. Олар Холлидің адам өлтірулері жайлы сөйлеседі. Холли өлтіруден ләззат алатынын айтады. Ал Сет оған сенбей, мұның бәрі тек кінә мен жарақаттың салдары деп ойлайды. Көп ұзамай Сетті бастығы шақырып, соңғы уақытта жұмысын дұрыс істемеген үшін ұрсады. Әзірге жұмыстан қумайтынын айтады, бірақ тәртіптік ескерту жасады. Тағы бір қателік болса, бәрі бітеді. Келесі келгенінде Сет Холлиге 2 ғана шоколад батон әкеледі. Сен бәрін бақылауда ұстай алмайсың, тәртіп үйренуің керек. Егер дұрыс жүрмесең, тамақ жоқ дейді. Холли оны өзіне баурауға тырысып, мен сенімен жағажайда бірге бақытты өмір сүріп жатқанымызды түсімде көрдім дейді. Сет бұған сеніп, оған тағы тамақ әкелуге уәде береді. Сет азық-түлік алуға шығып кеткенде, Нейт оны қайта көреді. Күдіктенген Нейт тыйым салынған есікті байқап, бұл жолы оның ашық тұрғанын көреді. Ол ішке түсіп, жер асты бөлмеге барады да, торда отырған Холлиді көріп шошып кетеді. Холли көмек сұрайды. Нейт құлыпты бұзуға тырысады. Сол сәтте Сет қайтып келеді. Ал Холли оған көзбен белгі беріп, Нейтке шабуыл жасауға үнсіз ишара жасайды. Ол Нейттің назарын аудара тұрып, Сет арт жағынан келіп, оның басынан соғады. Нейт сәтті қабырғаға итеріп жібереді. Ал Сет пышақ шығарып, оны бірнеше рет жарылап, қашпақ болады. Нейт артынан ілескенде, Холли аяғын созып, оны сүріндіреді. Кейін ол Сетке жылы үнмен, оны өлтір деп үгіттейді. Сет бетон кірпішпен Нейттің басын ұрып өлтіреді. Ал Холли бұл көріністен ләззат алады. Артынша Сет жүйкесі сыр беріп, өз-өзіне келе алмай қалады. Холли оны сабырға шақырып, денеден қалай құтылу керектігін айтып береді. Сет дәрігердің құралдарын алып, Нейттің тістерін, саусақ іздерін және тырнақтарын кесіп тастайды. Сосын денесін бөлшектеп, иттерге жегізеді. Қалғандарын крематорийде өртейді. Жуынған соң Сет бастығына хабарласып, Нейт бір жұмысқа шығып кетіп, оралмағанын айтады. Біраз уақыттан кейін ол тістерді өзенге лақтырып жібереді. Панажайға оралған соң қан іздерін тазалай бастайды. Холли оған қарап отырып, мазақтай сөйлейді. Сеттің өзін тартылатынын айтып, түртпектейді. Ол Сеттің қолын ұстап, бетімен сүйкенеді де, қолын өзін тигізуге мәжбүрлемек болады. Бірақ Сет қолын тартып алады. Кейін кеңсеге оралғанда, ол жерде детективтің Нейттің заттарын қарап жатқанын көреді. Сетті соңғы рет Нейтті қашан көргені жайлы тергейді. Бірақ оның жауабында сәйкессіздік өте көп. Детектив тіпті Сеттің Нейтті өткен шақта айтып отырғанын күдікті деп санайды. Келесі күні Сет панажайда өте сақ жүруге мәжбүр. Детектив әлі тексеріп жүр. Ол Холлиге тамақ әкеледі. Бірақ қыз үнсіз, қимылсыз отырады. Бірнеше күн өтеді. Ақыры Сет оны сөйлесуге көндіргенде, Холли, егер менің махаббатымды дәлелдегің келсе, маған бір саусағыңды бер дейді. Сет басында қарсы болады. Бірақ Холли оны манипуляциялап, бала күннен бері өзін қоғамнан бөтен сезінетінін айтып, тек Сет қана оны түсінетінін айтады. Сет қатты күйзеліп, дәретханаға кіріп, біраз уақыт жылайды. Тынышталуға тырысады. Көп ойланған соң, қайта оралып, Холлидің өтінішін орындауға шешім қабылдайды. Ол тордың қасына отырып, өз саусағын кесіп береді. Ауырсынудан айқайлап жібереді. Холли оны қолынан ұстайтын секілді көрінеді. Бірақ шын мәнінде пышақты алып, егер мені босатпасаң, өзімді өлтіремін деп қорқытады. Сет амалсыз торды ашады. Холли әлсіз аяқтарымен сыртқа шығып, оны қабырғаға итеріп, мен сені сүйемін дейді де, кенет пышақпен оның мойнын кесіп жібереді. Артта елестегі Клэр есікке қарай нұсқайды. Біршама уақыттан кейін Холли Эрикпен қайта кездесіп жүреді.
оның күнделігін көркем шығарма ретінде баспаға шығару жөнінде келісімі де бар. Бірақ Эриктің телефоны шырылдағанда, Холли оның тағы да опасыздық жасап жүргенін біліп қояды. Бірақ бұл жолы сабыр сақтап, ештеңе демей, телефонды жай ғана қолына ұстатады. Кейін Холли тастанды қоймаға барады. Мұнда ол Сетті торда ұстап жүр екен. Енді Холли адам өлтіргісі келген сайын Сетті азаптап, сол арқылы өзге адамдарды өлтіруден тыйылады. Яғни, белгілі бір мағынада Сет шынымен оны құтқарған. Каналға жазылып, хабарландыруды қосыңыздар. Осындай тағы да видеоларды өткізіп алмаңыздар. Көргендеріңізге рахмет.